Татарстан Ялгасыр каналында турдан-тур эфирде тойону нуктасы тапшыруу исенсиз. Кайырлы кеч мухтарам кунаклар, алда яңгыраган фикирге карашыгызны тимел арашада жеткире аласыз. Яшилге басып келишүүгүздү, кызылга басып келишмөөгүздү, ак бейтарафлык нейтралитет белгиси. Козанда 2018 туристик сезонда некрополь, ягни танылган шахслар көмүлгөн зыраттар боюнча экскурсиялар башланачак. Бу яңылыкны Казандын башкарма комитет отурушунда туризм комитети башлыгы Дарья Сальникова жеткирди. Хурматтуу кунаклар, мына сиз элеги яңылыкны ничек кабыл эттиңиз? Файза абый, сизден башлагыла. Археологлар зыраттарын яраталар. Казырга. Чүнки зират ул биздин тарых һәм шахслар тарыхы. Шуңа күрә бу яңалыкка әлбәттә мин бик уңай карыйм, чөнки моңа тикле алар бу безнең тарихи яктан әле теге әйләнешкә кертелмәгән. Экскурсиялар әлбәттә кирәк оештырырга һәм татар зиратларына, рус зиратларына гына түгел, хәзер яши торган, әмма бар борынгырак истәлекләргә дә алар турында әле мин сөйләп китәрмен. Белгілі бұл ғадәтті туризм түгіл бет, Айрат. Міне, кімге қызықлы болыр деп ойлайсың сен? Анды қызықсынған кішілер аз түгіл, Қазанымызда да. Көбірек енді Қазанда ешепші кішілер. Мәселен, шул уақытта қонақлар да бар. Мәселен, мүфтият тарапынан келген қонақлары біз алар еш зиратымызға барып, дұғалар оқып, бұл да бір яқтан қарағанда өзіне көре бір діни туризм деп айтып бола. Әмі мұның білен қызықсынышылар саны әлбәтті көп түгіл. Бұл өзіне көре бір өзіншәлікілі туризм. Хам аның білен едір зұр ақшалар үшіліп болатырған үш түгіл ол. Хам аның тұрында сөз алып барыларға да тиіш түгіл деп ойлайым. Әлбәтті күнбатышта, Ауропада андай мисалар сирек түгіл. Анда бұл туризм өскен. Қазір Мәскәуде бек өсе бұл туризм айдар абы сілеп кетірдір. Хәтті анда тегі ял етедірек тұрған кендіклер де бар. Әмі бұл біздің халыққа әлі келішілі бір ғадат түгіл. Хәм бұл экскурсияларын ендір ғадатқа әйлендіру үшін бік көп уақыт ұзарға тиіштір деп ойлайым. Әлбәтті шет ел тәжірибесін есепке алып ішленілешек. Хәм мына біз қазір экранларда ең танылған шундай зиратларын көрәбіз. Дүниеде ең танылған һәм күрегіше язылған қойларда әлігі орындар бар. Бұл тәжірибе енді көптеннен ішлеп келе. Сен мына діни яқтан ғана айттың, діни экскурсиялар дедің. Әбет мында танылған кішілер біздің татарлар, мұсылмандар ғана түгіл, бик көп башқа кішілер де бар. Мына біріншіден сұрасы келе, хазірет, зиратлары біз не дәрежеде әзірсің әлі мұндай экскурсияларға? Олар бет қаралған болмаса, анда кіші алып келіп болмай. Мен бұл фикер білен келішім. Біз бұл әйтік, зиярат ету деп әйтік, енді экскурсия деп сөйлемейбіз әйбет. Ол бет татар кішісіне қуанынан сіңген әйбет. Мұнда ауыл кішілері болғаннан сіңген, әгер де ол ауылға қайтса, зиратқа бардың ма деп әйтелер әйбет. Татарының қуанында ол зиратқа бар әйбет. Шуның үшін біз 2005 жылдан, біздің енді Ильяс қазірет жиған үшін, мұны кірткен еді біздің ғадетке, біз дин әхілләрі, шәкіртлер, татар зиялылары жиыла, һәм біз Яңа татар бистәсіндегі зиратны зират итәбез, һәм біздің мәшһүрләрнең дин әхілләрен генә түгел, һәм татар зиялыларының да қабірлекләрен зират итәбез, алар турында сөйлибез, шәкертләргә сөйлибез, татар зиялыларына сөйлибез, студентлар килә, аларға да шулай сөйлибез. Бу үзенә күрә, әйтик, экскурсия дисәң дә инде, без зират итү дип сөйлибез, әйбек, татарның қанына сіңгән әйбер, менімчә бу каршы килетін түгел дингә дә, чөнки зират, Айратның фикері білен келішем, біз мұнда рухи әхләки тәрбиеде береміз. Құтанышы ұғына түгіл, рухи әхләки тәрбие береміз халыққа, келген қонақларға. Әмі нендір зұр-зұр түркім болып еру, ол бек көп дәріз болмастыр зиратта. Бірнеше тапқыр мен өз тарапымнан андай экскурсияны ештарғанымыз бар. Біз яңа бесте бойынша экскурсия ештарамыз да кіші сырай. Әдегіз зиратқа барып келіп, қарайық мәшһүр шахыстар біздің қабірлерін. Хәм біз зұр түркімілен кіргеніміз бар, ол бірді теге бик тә матур күренеш түгел, зур күп итеп кеше зират буенча бара. Хәм әле аңа әзер булырга тиеш теге, ички дөньяда әзер булырга тиеш, ничектер киен ягында. Демәк, оештыручылар моны да исәпкә алырга тиешләр. Зур төркемнәр белән бу сабантуй түгел, һәм бу күңел ачу урыны түгел.
Хәм менә безнең тәкъдимебез яшьләр тарафыннан булган тәкъдим, мия калса, безгә калса, кешеләр берәмләп тә йөри ала һәм моның өчен берәр нинди шундый мобиль кушымта эшләп була. Һәрбер мәшһүр шәхсебезнең каберләрен турында мәгълүмат җыеп, бу кушымтага салып, анда махсус технология ярдәмендә, геотеклар ярдәмендә һәрбер кабер турында мәгълүматны моңа кушып була. Бу искиткеч идея, әмма Айдар әфәнде, бу сезнең икмәгезне алу булмыймысың? Хәзер бөтен кешенең әгәр дә кушымтасы булса телефонында. Юк, мин кушылар менә сез менә менә шундый туризмга, сез бит инде бу өлкәдә күптән. Ул булырга тиеш, менә мин Франциядә булганым бар, Сен-Женевьев де Буа дигән зиратта анда бик күп менә Россиядан киткән иммигрантлар күмелгән, Дроздовцылар анда күмелгән, Феликсев, Юсупов, граф Сумароков, Эльснең күмелгән анда, Рудольф Нуриев мин анда барып менә аны зиратына табып дога кылдым. Чөнки менә хәзер мин Казанда да экскурсияларны алып барам, рус зиратларында һәм татар зиратларында да. Менә хәзер сез күрәсез, фрагмент без фильм ясадык, видеооператор Аркадий Орешников белән. Бу безнең программабыз менә татар зиратларында. И сез монда күрәсез, монда Шиһабеддин Марҗани, Габдулла Тукай белән генә түгел, монда бит чигәннәр дә күмелгән, монда бит теге ОПГ бандитлары да күмелгән. Ул бик кызык, чөнки ул теге развлекательный шоу түгел, ул экскурсия теге Сабантуй Айрат дөрес әйтте түгел, ул познавательный күбрәк менә шундый безнең экскурсияларыбызны без алып барабыз. Чөнки анда менә зиратка килгәч, хөрмәтле дуслар, сез анда менә бу сарабрядцлар, менә Яков Филиппович Шамов без хәбәрен турында сөйлибез. Бу шунда бик яхшы эш. Сез әйтегез әле, моңа нинди ихтияҗ бар? Кемнәр кызыксына, кемнәр килә сезгә менә шундый экскурсиялар сорап? Нинди юнәлешләрдә эшлисез? Менә Мәскәүдән килгән кешеләр, алар сорыйлар. Монда сезнең Сталин кайда күмелгән? Мин менә кичкенә булганда мин белмәдем дә, бездә Сталин күмелгәнне. Алар Василий Сталин, Сталин малай без сездә Казанда бит күмелгән. Әйдә, әйдә табабыз. Мин әле кичкенә булганда алар мине кулымнан алып, Арский кладбищына барып, без бу Василий Сталин зиратын таптык. Чөнки нәрсә әйтәсем килә, мин шундый, ну, лозунг шикелле, менә татар зиратына килгәч, анда нәрсә дип язылган? Үлгәннәрнең каберен бел, исәннәрнең кадерен бел. И без менә шулай зиратларга экскурсияны алып барганда, без менә исән сау торган кешеләрнең кадерен белергә тиеш. И без менә, ну, археологлар зиратларны яраталар, казырга яраталар. Без казырга яратмыйбыз, без күбрәк карарга гына һәм селәргә генә яратабыз. Ләкин менә шуны истәптәргә кирәгәйме? Экскурсиялар оештырып зиратларга акча эшләп булмый. Киресенчә, зиратлар үзләре акча сорый. Чөнки менә без чит илләрдәге каберлекләрне, зиратларны карап киттек, аларда шул кадәр тәртип, аларда матур чәчәкләр тулган, әйме, үзенә тартып тора менә шул зиратлар. Бездә алай ук түгел әле. Бу ягында иҗтиятларга кирәк. Менә нигәдер шулай әйтәләр, әйме, менә бу бит зират, зиратта акча эшләргә ярамый, кирәкми. Ну, чөнки менә бит зиратларны каберләр карарга кирәк, чи тартырга кирәк. Акча әзәп киләсәләр дә ул начар түгел. Менә бит Нурдиевич кайтып алалар. Кешеләрнең фикерен белеп, ул зыганар дәвам итербез. Сама идея некропольного туризма, она не нова. В Европе уже давно популярно это направление. И действует большое количество некрополей, куда приходят туристы, где прослушивают экскурсии, именно интересные факты, связанные с теми личностями, которые похоронены на том или ином кладбище. В России тоже есть такой пример, один из ярчайших примеров – это Ваганьковское кладбище. Вот. Ну и в Казани тоже востребованы в данный момент такое направление – некропольный туризм. Потому что есть много личностей, которые когда-то жили, творили во благо Казани, и их имена внесены в историю не только Казани, но и России. Менә Зөлфәт хәзрәт, сезгә сорауны бирәсем килә. Татарда гомумән зират ул ниндидер агачлар үскән, ниндидер шымлырак җир бит инде, улыймы? Гомумән, менә чит илләрдә карасак, анда агачлар бик юк та шулай бит, анда ташлар гына куелган да, бәлки бу соңгы вакытта гына шулайдыр. Гомумән агач утырту традициясе ул безнең динебездән киләме? Я булмаса бу элекке заманда эшләгәнме ташлар булмаган вакытта? Ул халкыбызның гадәтен, агач утырту гадәте бит.
Ну, кішкене қуақ отырсаң, аңсы бік не түгел. Зор ағаш отырту, аңсы бік яйтан аныш түгел. Қуақла жилек бере тұрған ағаш, шешек ата тұрған ағаш, нетсен, ол көңіл беріп отыра, зиратына да ян беріп отыра. Ондан соң мен бір фикірген айтасым келе, зират әдепләрі деген әйбір бар әйбі. Оны біздің мадрасаның мұғалімдері зират әдеп деген үшлерділер. Оны язып, қолай, тақта білен де, қолай білен де ясадылар. Қам керек күшілер, біздің мадрасадан да келіп алылар, оны мәшілерден де келіп алылар. Экскурсиялар ұздарылынан зират әдеплерін, хәтті бір ексінгіне, шол экскурсия бағатан күшілер, мен ойратын фикер білен келісем, күшіге аңнатырға керек. Зират әдебін өтәлерге тиеш, экскурсия өткергенде де. Хешіксіз өтәлерге тиеш. Ондан соң мен әйтәсі келе, мені Яңа Татар бестәсінің зират тұрында, соңғы жылдарда онда тәртіп көпке өзгерді. Зиратымыз моторланды, қабірлер тұрып басты, мені сіз әйткен оғашлар кесілді. Оғашлар кесілгеш, оның артындан неде мәкшу күшілеріміздің, имамларымыздың қабірлері барлыққа келді. Жігітлер де, мені қатнашқан күшілерін де білем, жігітлер, студентлар келе, шәкіртлер келе, татар зиялылары келе, біз қабірлеріні де біраз қолдан келген шегіне ұмытлаймыз. Татар зираты, мені енді оның жетекшілігі алмашқанасын, енді шеттен келген күшілерге де көрсетуге ұят түгіл деп айтасыз келе. Ұят түгіл, қазір шындай зор іш башланғаннан соң, бұл тағы да дауамлы болар деп ұшанып қаламыз. Ғумен алғанда мұнда нендей шәхістілер кірге тиеш, кімдер қызықлы, бұлар тұрында сөйлесуімізді рекламадан соң дауам етерміз. Татарстан Яңа ғасыр каналында турыдан тұр эфирде таяуның нұқтасы тапшыру. Біз дауам етебіз. Мына рекламаға кетер алдынан енді зиратта өзінің ішікті тұрға, қағидаларын дауымлатырға керек деп айтты Хазірет. Бүгін күнде сіз нендей істер алып барасыз? Иә, әлбәттә, жәмәғатшілік тарапынан мәлер ұздырыла. Бұл бізден яшьтерден келе тұрған бір түгел, ол әлбәттә мына дини қызметкерлер тарапынан болған, мәдреселер тарапынан біз оларға қушылабыз еш қана. Әмі мені үмәлер ұзғанда, анда көресін қалатын, не қадар шынлап дегенде, ішке кірсен зиратқа, қалаты қабірлерін бік нашар. Бары тік теге алейлар янынан ғына ұзғанда, анда яшы тұрышта қабірлер. Хәм әгер де шәхәр тарафынан әйтілі әйкен, мұндай туризм үстерге керек екен, демек зиратының бітін тұрышында яшыртырға керек, хәмаңа ақшалар әлбәтті үстерір үшін ақшалар беріге керек. Хәм біздің Яңа Татар бестәсі ол әлі яқшырақ қалды. Әміне 5 балта зираты біз. Ол ғымымен бік нашар қалетті, анда қабір ташлары алдырылған. Сыңғы 2 елді әзірі қори башадылар аны. Анарсын Пырыхавай бестәсінде, Барудия бестәсінде болған зиратылар біз, анда руслар да, татарлар да көмілген. Алары да бік нашар қалды. Аларыны да қарысы бар. Анда да шақыстары біз көмілген. Міне 5 балта зираты тұрында айтқанда зұр-зұр ғына бір проект қазір болдырылды. 5 балта хан Адмиралтействоның бестәсінің яңғырту проекті. Қызғаныш, бұл зиратымыз бұл проектқа кірмеді. Хаманда жемірілген 2 мәшітіміз бар еді. Ансы да 5 балта бестәсін тұрғызу проектіна негедір кірмеді. Хамына татар тарафынан, мұсылман тарафынан болған тауыш негедір ол яқтан ішітілмей. Бәлкен ендейдір қарекетлер башланыр, мұна шушындай зұрышлерден сан, әгерде шушындай тұр туризм башлана екен, әмі кім үстінде сон, мұна шуларына шестарту, мұна неше өлесіне, ол шіленмедесін, бұл шағар хакиметінде бүтін Россияда шақырларының бюджетлары кішкіне. Хәм әлбәтті ақшалар жетмей, хатта ауылларда болған зиратлар, алар шақырдағына қорағанда көпке көркемірек, көпке яқшырақ, пықтарек көрінәлер. Шынки шақырда қабірлер саны әлбәтті көбірек. Хәм туғанлар өлерге мүмкін, туғанлар қойдар кетерге мүмкін, хәм ол қабірлер артынан қорамайлар. Айрат айдағыз әлі шәхістер тұрында да біраз сөйлесіп кеттік. Емі мұна тарихи ғайкелер бойынша Қазан бөлікшесінде 39 қабірні есімні деп айтегенде мәдени мирасы біз есімлігіне енді кірткен еді. Шул есептен профессор, түрколог Николай Катанов, Александр Баратынский, Сәңғат бөлікші Петр Дульский, кардиолог Николай Виноградов, Арбузов, Лобачевский, Шамов. Шул есептен көресімі сана бұткен уақытта да мұн
Казанда урыслар да бар, шылқ уақытта тотарлар да бар. Танылған Ахмет Хусейнов, Ибрахим Юнусов, Апанаевлар, Бурнаевлар да күртілер деп күтілі. Міне, ғуммен алғанда, міне, береге жиылған кішілер, бетбетарақ болмаған, қан біле тұрған кішілер, сыны фикір кіші, кімлердің есімлерін тоғын сұшында күртірге бола, кімлерге ихтибарын ортырға керек, Фаяз абай? Міне, мен археолог боларақ, Айрат әпенде сізің де ихтибарыңызды нәрсеге үйретмекші боламын, әйме. Аллаға шүкір, біз қозып та шығардық. Міне, бұл Қазан ханларының қабірліклерін һәм екі өзі біздің ханыбыздың жәсәдін көміп та қойдық. Узған ел болды ол, әйме, біз бек шат. Шүнкі Қазанға келген кішілер шет елден мол, өзі біздің Россиядан мы, татарлар мы, алар бүтінісі анда баралар, һәм экскурсанттар аларға бек матур еттіріп, тулы етіп сүйлейлер ол шәхісләр турында. Біздің Қазанда тағын бір урын бар. Архиерейский дача деп бертілі ол, әйме. Анда бит, әлі 19-шы ғасырда оқ, екі ол болғар шәһәрлігі болған қошандыр. Анда біраз қазушылар да өткерілді біздің қабірлікте баранда, әйме. Хәм шул қабірліклерде 19-шы ғасырда екі қабір ташы табылған. Аның бірсі Хасан Бәк, Әмір, Мір Мәхмуд ұлы, ол анда түгелді атысы оғаның 14-ші ғасырының екінші артысы болырға дейір. Екіншісі тағында бұрынғырақ қабірлік, аңысы алтын бүртік. 1297-ші елда үлген ол. Екі қабір ташын матурлап, еңадан ясап, ол мүзейлерді қазір, шында құйырға керек менімше. Бұл бік мүхім сұңғы уақытта бігірек те, шынки православи дейіні әріләрі ол ұрынға өзлерінің нелерін мүлдірәлер, претензияларын әйтерге керек. Шыннан да анда шіркөйді болған, әмі біздің бұрынғырақ, әм біздің тарих үшін әлбәтті қиметті. Тарих нұтырғызу. Әйе, тарих нұтырғызу үшін де керек бұл. Әм әлбәтті халқымызда милли хейс, тарихи өз аң тәрбелеу үшін бек яқшы болар еді. Міне, Файза бой, сіз шынды қызықлы мәлуметлер бересіз, деймі? Әміне, келген кішілер, әйтек, шылық туристлар, қойын алала әлігі мәлуметіне, біз тілесе қой селге барсақ та, бізге бүтін информацияны интернет шығара. Бар ма біздің өзі бізде шынды платформа, база қоя кіріп бүтін информацияны оларға бола? Зиратар тұрында йоқ. Бір екі сөз айтсам, қазір кішілер өзлері сұрайлар, үзлейлер. Әсіз бізге зиратқа міне экскурсияны алып бара аласыз ма? Йоқ, уже келген кішілер уже сұрау берелер. Алар тур агенцлар аның тұрында әйтерге тиш. Шынки мен қатар, міне бір екі сөз татар зиратын тұрында әйтемін де, онда бүгінгі күнде қазір орындар болмау себепті яңа қабірлер қазылмай. Кіші көмілер есе бар деп туғандар қабірліктерінде ғана басқарала. И міне масштаблар енді міне татар зиратында. Міне Қазан кермені 13 гектар. Мәскәу кермәнің территориясы 28 гектар, а яңа татар бистәсі зираты 26 гектар. Міне қарағыз, неде схема зур. 250 ел міне бұл біздің зиратымызына. Міне сіз сұрадыңыз, анда кімдер міне боларға тиіш? Анда 5-10-15 ғана есім түгіл. 290 ел болар. Оянш халіне әйтемелі. Міне бұл зиратының башланғышы ол болған әлікігі қазіргі 5-ші хастахана янында. Хәм аның бір іліші анда қалған шул хастахана астында. Хәм аның бір іліші ағашылар астында қалған болған, бір кішкене сквер болған бабайлар бақшасы деп атағаны. Хәм былтырғына бұл ағашыларына кесіп, аның үстінде парковка ясағанлар. Не қадар хатлар язылды, қызғаныш бұл зиратының нешіктір сақылап қалмады. Қазір міне... Уақытында ішету керек мұндай ішілерді әлбетті. Әйдіңіз видеосманы қорығы әлінар дауам етірбіз. Бір әжеге сеферге барсаң, шул түбәкте көмілген бейік шақысының қабірін көру ұл табиғи әйбір. Парижға барған кіші, татар кішісі Рудольф Нуевнің қабірлігін көруге тілей, әм оның нинди кілем астында жатқанында қайтқаш рәсімінде көрсетті. Ә Қазанға келушілер әлбәтте Тоқайының зиратын көруге тілейлер. Ә Тоқташ қайда көмілген? Ғали Әскер Камал, ол бит мүсілмен зиратында түгіл, әр хәлде мұндай туристік объектлар болырға мүмкін, әмі
Аны көрсәтүшісі болсын, хәм ғадати туризм объекті түгіл ол. Анда таушсыз, несіз барырға, дұға қылырға, мәғлімет алырға, хәм бәлкі барған қалғанда да, бармағанда да, неде болса рәсім, буклет, китап алып кеткенде, нешіктір көбірек білесің бұл түбәк тұрында, хәм бұл шақсылар тұрында. Шуан көрі біз сайта бізді мобиль кушымта керек бірінші шыратты. Әміне Айдар Абай тарафынан алып барылған шында экскурсиялар, ол көбірек тігі тирентін қызықсанушан кішілер. Алар бік көп түгіл. Айрым шақысылар үшін бұл. Ай, ол шында өзіншелікілі, өзіне көрі бір қызықлы бір. Құрметті қонақлар, біне қарағыз әлі, біз міне шүші шынан да бұл идея бізге бік күші, бұл біздің мәркәзі біздің құкіметі тарафынан бізге тағдымтілген әлігі идея. Әмі сіздің фикіргіше, ненде қоршылықлар, ненде қиындықлар туырға мүмкін шүші яңатыр туризмі өстіруде, ненде қаталар ясамау керек? Бір момент, міне Ғабдулла Тоқай хайкәлі турында айтық, оның қоршында дейерлік Фатих Амирханның қабірі тұра. Хәм ол бік әйбәт халде түгіл. Хәм анды міне жазушылар біздің, шағирлер біздің, сәйәсішілер біздің қабірлері бітінісі де бік яқшы халетте түгіл. Қошы дағын атырған қабірлер. Хәм міне аларыны бірінші шыратта, міне тайын нұқтасы тұрында әйткенде, бірінші шыратта бізге бұл қабірлеріні недір муниципал, республика көлем, хәм федерал әхәмиетке ие болған есімлік тізірге керек. Хәм муниципал ол шәхәр қорай, республика тарафынан болған ведомстволар қорай. Әмінді бар ма, ғымумен бар ма шынды тәжірибе шетелді, әбіне шулай бөліне тұрған, қойда болса білесіз ма? Бұл біздің хүкік системасынан шыға тұрған әйбірлер. Әдігіз шетел тәжірибесінде қорап ұзығы әлі, онары дәуам етірбіз. Біз қазір Стамбул шахарында, хәмінді Стамбулда әлік-әліктен зиратлар айырым бір орыны алып тұра, енді мүсілман тұрмышында да. Хәмінді тарихи боларақ әлік-әліктен танылған шахыслар, дәулет үшліклілері, түрәлер, генераллар, хәмінді мүмкіндегі болған кішілер, олар мәшіт түзігенлер, хәмінді оларының ғойлілері, яқынлары, өзілерінің тілекләрі бойынша шушы мәшіт жерлігінде, мәшет территориясында, мәшет яныңдағы туфрақларда жерленген болған. Алар арасында енді көбірек танылған шақыслар, вақыт алға таба бара, бұл зиратлар өсе барған, хәмінді шыңынан, қазіргі вақытта Стамбул шақарында 8 мінге яқын мәшет бар, хәмінді мәшетлерінің көбісі өзлерінің жерліклерінде, өзлерінің орындарында, мәшет яннарында, өзлерінің зиратлары да бардыр. Мен айтас келе, бүйтінді шетелге де бағасы ек. Бізнің тарихымыз заманында татар жәмғияты болған, татар зиратларын қорап тұрушы хайриясилар жәмғияты болған. Заманда ана көп елларғына Мұхамеджан Ғалиев жетеклеген. Бізде де ондай хайриясилар бар, Аллаға шүкір, ала зиратларын қорап тұрушы, атақлы имамларының қабірлерін қорап тұрушы кішілер бар. Бізге өзіміздің ата-бабайлар шылайған шылайынығына керек қойтарыға керек, олар бұны шығырлануге керек. Әміне мұнда бітәлі біздің вандализм ұшырақларын бұлдырмау үшін, әгер де біз өстіре башыласақ, қорасақ, мұна сіздің фикіргіше, нәрсе ішілерге керек? Видео камералар ма, мұна нәрсе ішілерге бұла? Ну, видео камералар алар бұлышымылар, онда полицейский бұлыға тиш. Ну, менім нәрсе айтасым келе, емі, біз Лука Канашевич тұрында да айта олабыз ол мені мәшілерді жымырағанда, бәтін татарлар олар онда көшіп, онда яңа зиратыны ясады. Менің нәрсе айтасым келе, біз тегі классиклар тұрында ғына әйтерге, онда сілерге түйіш түгіл. Ну, мен әмін әйтім, онда кімді көмілген? Шығабедин Маржани, Қайым Нұсыри, Фатих Амирхан, Салих Сайдашев, Габдрахман Абсалямы, Сара Садықовы, Бақи Орманшы, Масад Селимжанов, Туфан Миннулин, Рестем Закиров. Шынки мені экскурсия қызық болу ішін, біз онда, ну, менде, онда тегі шыған баронларында тұрында да әйтіп, олар керек ол, олар бәлесіне шық, онда көмілген. Олар біт мәне шығандарыны көмгенде, оқша, алтын браслетларыны, алтын сауытларыны сол алады дейді. Үйанда бандитлар паткоп ясады. И 5-6 бетонның плиталарыны салғанда. Қызғаны, шынан да шушы темаға бік ұзақлап сөйлешірге бұла. Мұнда тәқдимлерді де, мен өлім әлі бұлыр, ойрым бір жер, ұрын сөйлешулер бұлыр, хәм тәқдимлер қабыл етілер, хәм бүгінгі сөйлешу бізді қағына болмаз, хәм хишіксіз бұл туризмның дауамлы болыр деген тілекте, хәм бік яқшы үшіліп шарлар деген тілекте, оңғышлар тілеп, біз сау болашабыз, есен емін болығыз. Келігіз көрсетіңіз.